Ассалаумағалейкум, достар! Қалай жағдайлар? Сендермен бірге мен, Микош. Бүгінгі видеода новыйдан шыққан джекпоттарды тонайтын боламыз. Аямай лайктарыңды басып, осы каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Ема, достар, короче, легендарный катаклизм деген наборды қосыпты Free Fire'ға. Кәдімгідей әдемі набор екен, осыны кеттік алайық. Ал ема, достар, қасында осындай анимациялар бар ғой. Ема, не деген әдемі эмоциялар мынау! Ал кеттік, достар, нар тәуекел деп енді бірінші попытканы ашып көрейік, достар. Ема, бірақ купон түсті ғой, достар. Ема, көті боқ, достар, маған бірінші попыткадан түскен жоқ қой. Көтім ауыр болатынын сезіп тұрмын сәл кішкене. Достар, примерно 15 мың алмаздың барлығы осы катаклизм наборға кетіп қалатын сияқты ғой. Мен сені көремін. Қарап тұрсам. Ема, достар, тура жанына өтіп кете салды ғой, достар. Осындай керек емес лутбокстар түсіп, миды жеп жатыр, короче. Ой, бля! Ема, достар, бізде гарантия попытка еще 51 рет айналдыру керек қой. Ема, достар, біздің қанша алмасымыз кетеді мынаған? Болмады, достар, мынаулардың. Ема, достар, кеттік. Ал ары қарай музыкамен көріңдер. Ема, достар, қанша попытка айналдырып тастадым, достар. Бізде қанша, 5 попытка алып. Ема, достар, соңында түссе бола ма? Гарантия попыткамен ғой еще. Бізге әлі 4 камень керек, достар. Ары қарай музыкамен ехала. One, two, three, left, up. One, two, three, left, up. One, two, three, left, up. Джунгли лау, тау мау, ағаш тау ғой, короче. Ал, достар, бізде қанша попытка қалды, достар? 5 попытка. Ема, достар, барлығы гарантия попыткамен түсіп жатыр, достар. Ема, көтім ауыр ма, не болды, достар? Гаренаға ренжіп қалдым, достар. 5000 алмазым кетіп қалды осы бір екі камень үшін, достар. Ема. Батып кеттім. Сені көрсем, жүрегім түбіне. Джунгли лау, тау. Болды, достар, осыдан кейін мені көті ауыр Микош деп айта берсеңдер болады. Ема, достар, Гарена мені кәдімгідей көңілсіз отқанын біліп, ема, достар, маған камень бере салды ғой. Maviler, maviler, oyma şıkıdım şıkıdım. Достар, әні міне дегенде уже бізде екі ақ камень қалыпты, достар. Ема, кет, тезірек айналдырып тастайық. Ағаш тау ғой, короче. Короче, бүгін арабтармен сәл ішуіміз бар ма? Ей! Ал, достар, бізде төртінші камень енді гарантия попыткаға түсіп жатыр, достар. Бізде төрт попытка өтті. Ема, достар, бізде соңғы попытка қалды. Ал, достар, бізде поздравляем деп, достар, біз кулакты алдық. Ема, достар, че за имбовый кулак мынау? Ема, достар, бізде соңғы камень қалды, достар. Соны алсам болды, достар. Осы набормен төрт анимацияны алатын боламын. Кеттік, достар. One, two, three, left, up. One, two, three, left, up. One, two, three, left, up. Ема, достар, наборды алып тұрмыз ба, не деп қоясың ғой, достар. Сәл көтім терлеп, осы наборды түсіргенім бар енді. Қаншама еңбек, қаншама тер деп қоясың ғой, достар. Поздравляем деп осы наборды алғанымыз бардай. Ема, достар, қасында тағы төрт анимациясы бар ғой. Ема, достар, кеттік. Ал киіп алайық. Қалай, достар, батяларың красавчик болып тұр ма? Қарасыңдаршы мынаны. Ема, көк түске ауысып кетеді еще. Мына прибытияны қарасай. Ойлашы, осы анимациямен лоббидағы командаға кірсең, ема, кетеді ғой. Че там, бала шаға сетім сиқыр болып тұр ма, сиқыр? Достар, осы видео ұнайтын болса, лайктарыңды басып, каналға тіркелуді ұмытпаңдар. А, айтпақшы, достар, осы видеоның комментариясына кім топ комментарий жазады, соған подарок. Ал кеттік. Ал.